География пәні сабақтың тақырыбы табиғи ресурстарды экологиялық тұрғыдан бағалау. Мақсаты табиғи ресурстарды экологиялық тұрғыдан бағалайды. Жер табиғаты адамзат қоғамына оның өмірі мен дамуы үшін қажет нәрсенің бәрін беруге қабілетті. Өркениеттің осы даму деңгейінде адам іс-әрекетінде қолданылатын немесе пайдалануға болатын табиғи ортаның компоненттері табиғи ресурстар деп аталады. Балалар, сабақты түсіну үшін табиғи ресурс туралы бейне роликті қарайық. Табиғи қорлар қазіргі өндіріс қуатының даму деңгейінде және зерделену нәтижесінде адамзат баласының әлеуметтік тұрмыстық мұқтаждығын өтейтін табиғаттың айнымас бөлшегі. Сондықтан, табиғи қорларды сарқылтпау үшін қалпына келмейтін табиғат байлықтарын тиімді пайдалануға, шикізаттың, отынның, энергияның жаңа көздерін іздеуге барлық күш жұмсалуда. Бүгінгі күні ғылымдағы ең өзекті мәселе бүгін мен болашақта халықты қажетті табиғи қорлармен қамту болып табылады. Ал аталған мәселеге география мен экономика ілімдері сараптама жүргізіп, баға береді. Табиғи қорлар сарқылмайтын және сарқылатын ресурстар болып екі түрге бөлінеді. Сарқылмайтын қорлар таусылмайды. Өз кезегінде сарқылатын ресурстардың таусылуы олардың шаруашылық түрлеріндегі қолданысына, құрылымына және түріне байланысты болады. Сарқылатын ресурстар пайда болу түріне қарай минералды, климаттық, су, өсімдік, топырақ, жануарлар дүниесі және табиғи территориалды кешендер ресурсына. Оның ішінде тау кен өндірістік, су шаруашылығы сондай-ақ орман шаруашылығы сияқты компоненттерге бөлінеді. Өндірістік өнім ресурстарында шаруашылық түрлеріндегі қолданысы бойынша энергетикалық қорларға пайдалы, жанар-жағармай қазбалары, гидроэнергия ресурстар, биоотын, ядролық шикізат жатады. Энергетикалық ресурстарға жатпайтындары минерал, су, орман, жер, балық ресурстары. Сарқылатын қорлар өз кезегінде қалпына келетін және қалпына келмейтін деп аталатын екі түрге бөлінеді. Қалпына келмейтіндері минералдар және жер ресурстары. Қалпына келетіндері жануарлар және өсімдіктер әлемінің ресурстары. Қалпына келу жылдамдығы шаруашылықтағы тұтынудан төмен толық қалпына келмейтіндерге, қолданысқа жарамды жыртылған жерлер, ғұмыр жасы ұзақ ормандар, аймақтық су ресурстары жатады. Қазақстан өзінің жер қойнауының байлығымен әйгілі. Бұл жер қабығының геологиялық құрылымы мен олардың орналасу ерекшеліктеріне байланысты. 1919-1923 жылдары Қарағанды көмір алабының өндірістік мүмкіндіктері анықталды. Содан бері қазақстандық геологтар басқа да көптеген кен орындарын ашып, оларды игеруге байланысты үлкен жұмыстарды атқаруда. Қазақстанда шамамен барлық минералды шикізат түрлері бар. Еліміздің жер қойнауынан Менделеев кестесінің 99 элементі табылды. 70 элементтің қорлары игерілсе, 60-тан аса элемент өндірісте қолданылады. Қазақстанда пайдалы қазбалардың 6000-ға жуық кен орны белгілі. Республика вольфрам қоры бойынша бірінші орын, хромит және фосфор кені бойынша екінші, марганец рудасынан үшінші, қорғасын мен молибден қоры бойынша төртінші және темір кенінің қоры бойынша 8-ші орынды иеленуде. Алтын қоры бойынша Қазақстан әлемде 5-ші орын, ТМД-да Ресей мен Өзбекстаннан кейін 3-ші орынға ие. ТМД аумағындағы мыс пен цинк қорының жартысынан көбі, цинктің шамамен 70% Қазақстанда шоғырланған. Балалар, әртүрлі табиғи ресурстармен қамтамасыз етілген елдер Ресей, Бразилия, Қытай, Үндістан, Аустралия, оларға аумағы өте үлкен елдер жатады. Өйткені ол қаншалықты үлкен болса, ресурстар соншалықты көп болады. Адамзат қоғамы табиғи ресурстарды ғасырлар бойы пайдаланып,
олардың жағдайы туралы ойлаған емес. Табиғаттың бұзылуы, ластануы, тозуы болды. Яғни экологиялық дағдарыстың жағдайы қалыптасты. Сондықтан оған мұқият қарау, қалпына келтіру, қорғау мүмкіндігі қажет болды. Балалар, табиғатты пайдалану, тиімді және тиімсіз пайдалануға мысалдар келтіріңдерші. Енді жауаптарыңды тексеріңдер. Балалар, сабақты қорытындылап, картаны қарап, шығып барлық табиғи ресурсқа ие 3 елді анықтаңдар. Енді жауаптарыңды тексеріңдер. Оқушылар, берілген белгілерден біреуін таңдап, бүгінгі сабаққа кері байланыс жасаймыз. Назарларыңызға рахмет.